Шығырын майлап, қонысын сайлап күн кешіп жатқан бір жұрт, Бірсуат ауылының жұрты, Ақмола облысының Аршалы ауданына қарасты елді мекенінің тұрғындары ертелі-кеш ерінбей еңбек етіп ақ жатыр. Бірақ сол бейнетіне кедергісін тигізіп тұрған бір мәселе бар. Ол жол мәселесі. Бірсуат ауылына қатынау үшін Астана Қарағанды тас жолынан түсіп 15 шақырымдай қиыршық тасты жолдың қиындығын тартасыз. Міне сол 15 шақырым халықтың тұрмысына тұсау болып тұр. Биыл бюджеттен қомақты қаржы бөлініп, жолды жөндеу басталды, бірақ ауыл тұрғындары жүріп жатқан жұмысқа наразы. Оған не себеп болды екен? Бірсуат ауылына барып қайтқан әріптесім Райхан Балтабай тарқатады. Ақмола облысы Аршалы ауданы Бірсуат ауылының тұрғындары қара жолға күніміз қарап отыр деп наразылық білдірді. Елді мекен мен Астана Қарағанды тас жолының арасындағы 15 шақырым жолдың құрылысы биыл мамыр айында басталған, бірақ бір айдан кейін тоқтап қалған. Екі жылға жоспарланған құрылысқа 400 миллион теңге қаражат бөлініпті. Былтыр ремонттаймыз деп айтқан, біз бәріміз қуанып жүрдік. Былтыр істей алмады, подрядчик бірдеме болды білмейміз. Биыл бастады, майдан бастап, уже айтқан кісілер айтты ғой мәселесін. Мен ойлаймын, барлығы не бақылаушы жоқ. Жол мәселесі туралы үкіметтен үлкен қаржы бөлінді. Жолдарын салып береміз деп әкім, районның әкімі келген. Содан кейін сол қаражат бөлінді, міне бастадық дейді, қуандық. Бастағанда жақсы бастады, жаңа алдыңғы істерді айтып жатыр. Оның кейін қалды. 15-42 күні келді. Осылай халық көтерілді. Жаңағы таксистер қала мен ауылдың аралығында баратын. Сол кісілер көтерілген кезде оларды тоқтатты. Бұл мәселені шешеміз. 18-42 күні келеді. 16 техника келеді. Барлығы жақсы деп. Құмға су сеткендей, барлық халықты осылайын. Қараңызшы, кәдімгідей бұл жылайтын жағдай. Ауыл тұрғындарының айтуынша жол құрылысы жаз бойы тоқтап тұрған. Көктемде асфальт төсейміз деп қазылған жол қазір оларға қолайсыздық тудырып отыр. Шашылған қиыршық тастар көліктерге зардабын тигізіп жатыр. Енді мына ақтас жерге 14 шақырым 50 минут жүріп барамыз. Ары 50 минут, бері 50 минут. Жол жақсы болса, ары 20 минут бері, бері 20 минут. Көп болса 40 минут кетейін. Біз таң атпай ерте барамыз, қатты жүрейін десең доңғалағын жарылады. 2 сағат уақыт. Иә, жүрмейін десең балада да келу керек, сонымен жүреміз. Бірақ қопарып тастады, ойбай басынан аяғына дейін бірақ қатырамыз деді, қатырған ештемесі жоқ. Ақша да жоқ, жол да жоқ. Сол енді. Бәлінсеге адамдар апарамыз ғой. Сағат 9-да прием дейді, біз сағат 10-да жетеміз. Сондай мәселелер енді қиын. Ауру сырқаудар болады, апарғанша жол бойынша өздері әзер жетеді. Ауырған адам енді, аяғы ауыр адам апарсаңыз тіпті енді қиын болған енді. Енді екі ауылдың ортасы ғой, Байдалы және Бірсуат. Осы біздің неміз, көпіріміз, можно сказать, былтыр істелінген, істелінген деп айтылды. Бірақ ішіне көрсеңіз, кольцалар бакет қаған. Көктемде бізде сопкалардан тағы сулар жиналғанда, просто су под кольца кетсе, құлап қалады, кетеді бәрі не. Жолмен бізде оқушылар жүреді. Автобуспен таңғы сағат 7:30-да бізде автобус келеді. Мектепке 20 шақты бала бір суатқа қатынайды. Балалар тоқтап қалды, балалар сабақтан апазал қалды. Оны кім шешу керек? Түйін өйесі мұны әкім шешу керек, одан басы кім шешу керек? Осы ауылдың қазайыны әкім болу керек. Мұна жолдың адам мәшін тұрыл жаяу, мен пенсионер, мұна жаяу жолдан жүрілмейім аяқ мауыр, өзім ақсақтым. Мен қараңызшы, мектептің алдындағы жолды. Балалар таптаз аяқ кимен келеді, мені жағдай осы. Тұрғындар ауыл әкімі Бақтияр Аронұлы жұмысын тиісті деңгейде атқармай отыр дейді. Бұқара жол салуға жауапты мердігерлерден де, әкімдіктен де осыған дейін мардымды жауап ала алмай келген. Третий год. Твои слова, вот что прямо как при всех говорил, обещал, что. Сіз кімді алдайсыз? Жетет. Осы уақытқа дейін сіз бізді алдап жет, алдап біттіңіз. Тақымын қызып қысып үйде аналар отырады, балалар мектепке жіберген кезде. Мынау не сұмдық? Өткенге ауданның әкімі келген кезде, сіз не дедіңіз? Барлығы тамаша, барлығын істейміз. Көтерілген адамдарды жаманатты қылады. Ген подрядчик Алматыдан өзі келеді. Паспорт объекті көрсетеді.
бүкіл сұрақтарыңыз болса, сол кісілерге сұрақтарыңыз қоясыздар. Міне көріп отқан бүгін міне осы сол кісілерді көріп отырмыз. Біз оларды көрген жоқпыз. Есайды енді көріп отырмыз міне. Бірсуат ауылының әкімі Бақтияр Аронұлының айтуынша, 5 мамырда жұмысқа кіріскен бас мердігер Теплострой компаниясының қосымша мердігерлері жұмысқа салғырт қараған. Қазір бас мердігер басқа қосымша мердігерлер тауып, құрылысты бастаймыз деп отыр. Біз акимат жағынан біз екі рет хат жаздық. Адел жиқа зам аким бар, жаңа начальник адел жиқа екеуіне де жаздық. Олар айтады, все келісім жүргізіліп жатыр, келет деп, бірақ келген жоқ. Көріп отырсыз. 400 миллион игерілді ма сонда қазір? Ол не ол жағын мен білмеймін. Неге десеңіз, оның бәрі адел жиқа. Тағы да сізге айтамын. Ол мынау 15 километр, ол получается адел жиқа заказчик. Просто мен қазір келіп жатып көрген шығарсыз. Ол күніге істеп тұр. Бұл переходящий проект ендігі жылға. Бізде субподрядчик до этого был недобросовестный. Қазір олармен судиться етіп, барлығы жүріп жатыр. Стройка жүрген кезде, даже қаланы алайық, Астана. Стройка жүріп жатқан кезде, обязательно мынандай аврал болады. Су жатады, тас жатады. Біз енді, біздің проект заң бойынша 2 жылға. Біз келіп, бір күнде істеп кетіп, бәрі тыныш отырсын. Істей алмаймыз. Енді ноябрьде де осы ауыл ішіндегі адамдарға ең қажетті сол қазір. Биылғы, иә, асфальт бітеді. Биыл ноябрьдің 15-ні дейін бітеді. Сіз 16 күні келсеңіз болады. Бас мердігер компанияның өкілі осы жылға жоспарланған 3 шақырым жолды қараша айында салып бітіреміз деп уәде берді. Ал ауыл әкімі тұрғындарға жол құрылысы бойынша күнделікті есеп беріп отыратынын айтты. Ауыл өмірі деген ортақ чат бар екен. Сол чатқа сіз кіріп, күнделікті ма қанша уәдеңізді беріңізші, мен осындай жұмыстың нәтижесін көрсетіп отырамын. Жарайды, мен айтатымын, енді ол жаңа ауыл өміріне ол чат кімді ашқан білмеймін, мен қазір білемін. Мен аштым оны. Шоу жүр істеп жатырсыз. Мен аштым оны. Сіз білесіз оны. Осы күйіп тұрған мәселе жол ғой, соның нәтижесін жұмысын көрсетіп отырасыз.